Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, Сурда Алдармада, Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Таяу болашақта Алматы облысының Достық бекетінде құрғақ порт ашылады. Бүгін облыс әкімі инвесторлармен кездесті. Ерлігі елге мұра, ұрпаққа ұран. Сарқанда қазақтың қас батыры Алдияр Елекеұлына ескертіш орнатылды. Республикалық бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері өңірімізде Талдықорғанда алғаш рет Жетсу Creative Days шығармашылық фестивалі басталды. 2023 жылдың ортасынан бастап өңіріміздің шығыс бөлігінде тағы бір құрғақ порт ашылады. Нақтырақ айтсақ, Алакөл ауданына қарасты Достық бекетінде. Бұл туралы бүгін облыс әкімінің локомотив тартымдылығын және магистралдық темір жол желісіне шығуды қамтамасыз ету қызметін көрсететін Дар Райли өкілдерімен кездесуінде айтылды. Амандық Баталов инвесторларды қабылдап, ірі жобамен танысты. Компания өкілдерінің айтуынша, порт аумағы шамамен 30 гектар болады, онда жүкті ауыстырып тиеу терминалы салынады. Яғни темір жол шикізаты жартылай вагондардан open top контейнерлеріне қайта тиеледі. Тауар ішке Қазақстан арқылы Ресейге, сыртқа Қытай нарығына жөнелтіледі. Маңызды жоба ел көлеміндегі тауар айналым жұмысын жетілдіріп, облыс экономикасын ілгерілетпек. Сондай-ақ, Алакөл ауданының дамуына оң серпін бермек. Бүгінгі күнге ERG тобы шамамен 3 миллион тонна жүк жөнелтуді көздеп отыр. Әрі қарай 20 миллион тоннаға дейін көбейетін болады. Қазір облыс әкімі Амандық Ғабасұлымен кездесіп, порт құрылысы үшін жер телімін сұрадық, қарастырылып жатыр. Қалай анықталады, солай бастаймыз. Бір жарым жылдың ішінде салып бітеміз. Қымбатшылық тағы да қысып тұр. Қазақстанда әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасы 10,5%-ға өскен. Күнделікті тұтынатын ет пен күнбағыс майы екі есеге қымбаттаса, егіннен енді жиналған көкөніс пен жемістің құны да арзан болмай тұр. Біздегі жағдай қалай? Баға тұрақтылығын сақтау үшін Алматы облысында қандай шаралар қабылданып жатыр? Қымбатшылық әлем нарығында болып жатқан күрделі мәселе. Бұған ел президенті де баса назар аударды. Екібастұзға сапарында Қасым Жомарт Тоқаев жедел шара қабылдау қажеттігін айтты. Үкімет пен ауыл шаруашылығының жаңа министріне міндет жүктеді. Биыл әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы 10,4%-ға қымбаттады. 9 айдың қорытындысы бойынша инфляцияның жалпы өсімі 8,9%-ды құрады. Егін жинау науқаны аяқталғанмен көкөністердің бағасы шарықтап тұр. Басқа да азық-түлік тауарларының бағасы қымбаттап барады. Менің тапсырмам бойынша делдалдық әрекеттерді анықтау жөніндегі аймақтық комиссиялар құрылды. Ал шын мәнінде ештеңе істелмеген. Нәтижесін мен де халық та көріп отырған жоқ. Президент әкімшілігі осы мәселені зерттеп, бір апта ішінде есеп беруі керек. Рас, соңғы бір айда сөрелердегі баға бірден аспандап кетті. Қымбатшылық күнделікті қажет нан, сүт, көкөністерден байқалады. Десе де нарықтағы жағдайды қалыпқа келтіруге Алматы облысында Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясымен бірқатар шаралар қабылданды. Тұрақтандыру қоры әлеуметтік маңызды азық-түліктермен толтырылса, былтырдан бастап өңірдегі тауар өндірушілерге 0,1% жеңілдікпен несие беріліп келеді. Бұл бағытқа жалпы 3,7 миллиард теңге бөлінген. 10 гектардай сәбіз егілді, 400 тоннадай жинап алып, осыны екі қоймаға толтырдым. Ендігі шартымыз сол СПК Жетісумен келісім шартымыз бар, договорымыз бар. Енді осы СПК мен бағаны тұрақтандырып, сол айтылған келісілген бағамен доставать етпеуімізге мүмкіндік бар. Бүгінгі таңда тұрақтандыру қоры қоймасында 7000 тонна көкөніс бар. Тауарларды сауда желілеріне жеткізу кестеге сай жүзеге асырылады. Қордағы тауар келер жылдың сәуір-мамыр айына дейін жетеді дейді мамандар. Қолжетімді бағадағы азық-түліктерді халық әлеуметтік дүкен сөрелерінен табалады. Бұл тізімде әзірге коммуналдық базар мен Тоймарт, Смол, Магнум сынды сауда желілері бар. Картоп 150 теңгеден болады бізде. Сәбіз 170 теңгеден және пиязымыз 120 теңгеден асырмай жаңағы сатылады. Қазіргі уақытта сауда желілерімен келісім шарт жасалып жатыр. Біздің жоспарымызда жаңағы осы Тоймарт сауда желісімен және де басқа да аудан орталықтарында орналасқан әлеуметтік дүкендер арқылы осы жаңағы тұрақты бағамен осы өнімдерді сату жоспарлануда.
Бұдан бөлек сейсенбі, бейсенбі және сенбі күндері коммуналдық базарда арнайы әлеметтік сауда нүктелері қойылған. Халық осы жерден де қажетті өнімдерін қол жетімді бағада алуға мүмкіндік бар. Алда олардың санын арттыру жоспарланып отыр. Камшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Облыс кәсіпкерлері мемлекеттік органдардың әрекетсіздігіне шағым түсірді. Бұл туралы Іле ауданында өткен Атамекен кәсіпкерлер палатасы мен прокуратураның көшпелі отырысында мәлім болды. Басқосуға Алматы өңірінде кәсіпкерлер, сондай-ақ құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің өкілдері қатысты. Әрі сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет пен мемлекеттік кірістер басқармасының өкілдері де шақыртылған. Жиында кәсіпкер құқығын қорғау және әкімшілік кедергілерді азайту бойынша түйткілдер талқыланды. Бизнес өкілдері жергілікті атқарушы органдардың заңсыз әрекеттерімен үнсіздігіне бірқатар шағымдарын айтты. Салдарынан кәсіпорындар инвестициялық жобаларды іске асыра алмай шығынға батып отыр. Мұнда басты мәселе кейбір келісімде көрсетілген шарттармен тиісті жер телімдері уақытылы берілмейтін көрінеді. Басқосу қорытындысы бойынша осындай заңсыздықтарға Атамекен мен прокуратура тиісті шара қабылдамақ. Тіпті кейбірі ушыққан проблемалар республикалық деңгейге жетіп, ұлттық палатада қаралуы мүмкін. Біз енді прокуратура мен сондай-ақ бақылаушы органдармен бірлесіп жұмыс істейміз. Оның ішінде салық, антикор, қаржы полициясы болады. Жұмыс нәтижелі болады деп ойлаймын. Жыралыбы Жамбыл Жабаевтың 175 жылдық мерейтойын атап өту жалғасып жатыр. Бүгін облыс әкімі Жамбыл облысынан келген делегацияны қабылдады. Амандық Баталов меймандарға облыстың экономикалық әлеуетін атқарылған жұмыстар мен жетістіктерімен бөлісті. Мәдени салаға да көңіл бөлініп жатқан тілге тиек етті. Мәселен, Жамбыл ақынның мерейтойына орай облыста халықаралық дәрежеде қазақ-қырғыз айтыс өтті. Жамбыл ауданындағы тарихи музейдің екінші рет жаңғыртылды. Қазақ халқы поэзиясының әйгілі тұлғасын насихаттау мақсатында фильмдер, спектакльдер дайындалып, көрерменге жол тартты. Әр аудан қалада түрлі мәдени іс-шара жалғасуда деді. Жалпы жыр жамбозының 175 жылдығы ел тәуелсіздігінің 30 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Сондықтан барлық салтанатты шараны жоғары деңгейде өткізу көзделіп отыр. Айта кетейік, 8 мен 9 қарашада, яғни бүгін ертең Талдықорғанда Жамбыл облысының мәдени күндері өтеді. Тараздан ат терлетіп келген қонақтар саны 150. Қатарында әнші, биші, актер және де тағы да басқа өнерпаздар бар. Олар жетісулықтарға өнерлерін көрсетіп таңғалдырмақ. Республикалық бағдарламалар ауыл ел бесігі. Соның арқасында біз бір талай мәдени үйлерді, нелерді, мектептерді, жолдарды, саябақтарды бәрін қалпына келтіреміз. Біздің филармониямыз өте керемет. Тілек Мәшбешевке үлкен сәлем айтамын, рахмет айтамын. Жамбыл маған, ну я пастарым Жамбыл, Жамбыл деп қоймаймын, я Тарас. Жамбыл маған өте ыстық. Атақты белгісіздер, аталарымыз, апаларымыз, бізде ана жақта облыстық филармониялар әнді, жырды алып келген күйімізді сіздерге өзіне көп көп рахмет. Жер жаннаты Жетісуға амандық саулық, барлықты тілеймін, сіздер аман жүріңізші болсын. Ерлігі елге мұра, ұрпаққа ұран. Тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында Сарқанда тарихи тұлға Қазақтың қас батыры Алдияр Елекеұлына ескерткіш орнатылды. Еңселі Мүсен күре жолдың бойында ауданға кіре берісте мен мұндалап тұр. Еліне ес, дұшпанға сес болған Алдияр Елекеұлы 1641-1712 жылдарда өмір сүріпті. Тәуке ханның сенімді аға батыры. Қазақ қалмақ соғысында қайсарлығымен тарихта қалған тұлға. Есімі Садыр руының ұранын айналған. Жазба деректер Қазақстан мен Қырғызстан мемлекеттік мұрағаттарында сақтаулы. Еңселі ескерткіштің авторы мәдениет қайраткері Еркін Мақұлбаев. Бұған дейін Бөрібай шын қожа батырларды сомдаған белгілі мүсінші. Батырдың оң қолын жоғары көтеріп, екі аяғын екі күндеп келіп тоқтаған сәтті бейнеленіп тұр. Жалпы ұрандап келіп мына артындағы елінің қорғап алдындағы жауға тоқтаңдар, бұл қазақтың жері дейтіндей бір мағына беріп, үлкен ұрандап тұрған бір сипат береді. Композициялық негіз алыстан мен мұнарлатып көретіндей көрер көзге жақсы бір сипат береді деп ойлаймын.
Ескерткіш алыстан мен мұндалап тұр. Тас тұғырдан батырдың саусағының ұшына дейінгі бейіктік 12 метр. Тұғыр күрті граниті. Батыр бейнесі қоладан құйылған. 5 тонна. Ел тарихын ұлықтау тұрғысынан да салмақты іс. Батыр ұрпақтары береке бірлігінің айғағы. Бар жоғы 9 айда орнатыпты. Алдияр батырдың ескерткіші бұл жайған ескерткіш емес. Бұл тарих, бұл өткенді еске алу, бұл рухани жаңғыру. Ақтабан шұбырынға ұшыраса да, өмірдің талқын көп көрсе де, қазақ неге жеңілмеді? Себебі қазақтың даласында рухы мықты қазақтың батырлары көп болды. Сол батырлар тек қана сол кездегі өзінің елін жерін ғана қозғаған жоқ, келер ұрпақ болашақ бізді қорғады. Лан қайғыр жерді аманат қылып қалдырып кетті. Бұл Алдияр бабамыз найманның садырынан шыққан батыр дегенменен тек қана найманды қорғаған емес, бүкіл қазақ жұртына қорған болған. Қазақтың елі үшін, қазақтың дала үшін, қазақтың жері үшін соғысқан қолбасшы болған батыр бабамыз. Сондықтан ескерткіштің ашылуы барша жұртшылыққа, барша қазақ еліне құтты қайырлы болсын дегім келеді. Бабалар рухы қорына атсалысқандар көп. Басаяғы 75 миллион теңге жиналыпты. Әрбірі өз көмегін тарихты түгендеуге, батыр бабаны насихаттауға қорта келгенде, елді рухани жаңғыртуға қосқан үлесі санайды. Игі іске ұйытқы болғандар мұнымен шектелген жоқ. Сарқанда Алдияр батырға ас берді. Ең тағылымдысы Алдияр батыр атты тарихи жинақ жарыққа шықты. Ұрпақ қамы, ұрпақ қазынасы. Бұл бізге мәңгілік тәрбиелік мәні бар ескерткіш. Бұл тарихи ескерткіш. Өйткені осы батырларымыз арқылы біз жастарды тәрбиелеуіміз керек. Отан сүйгіштікке баулаймыз жастарымызды. Үлкен кәріңе, келешекте бәріңе нұры жаусын Алланың бейбітшілік дәуірде. Бабамыздың ескерткіші тұғырлы болсын, ұрпақтары ғұмырлы болсын. Әумин. Әумин. Алмат Хамид, Гүлжанат Мақұлжанова, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы. 7 қараша белгілі ғалым, химия ғылымдарының докторы Еділ Ерғожаұлы Ерғожиннің туған күні. Академиктің 80 жылдық мерейтойына орай туып өскен ауылында еске алу кеші өтті. Ескелді ауданына қарасты Жетісу ауылындағы орта мектепте біртуар тұлғаның өмірі мен еңбек жолы айтылды. Еділ Ерғожин ширек ғасырға жуық химия ғылымдар институтын басқара отырып, қазақ ғылымының дәрежесін көтеруге зор еңбек сіңірді. Ол өзі туып өскен жерін, білім ошағын ұмытқан емес. Осы мақсатта бастауыш сынып оқушылары өздерінің Еділ аталарына арналған өлең жолдарын арнады. Аты әлемге әйгілі ғалымның құрметіне арнайы бейнефильм көрсетілді. Біздің өлетте мен ғана әкемнің жолын жаңа қуып, химик болып, Қазақ университетін бітірген. Химия институтында жаңа қазір Еділ Ерғожин бастаған жаңағы направленияларға е болып, оны дамытамыз деп, жалғастырамыз деп, сондай план құрып, институт химияда қазір істеп жатырмын. Енді біздің ойымыз Қазақстан ғалымдарының жетістіктерін көбірек қолданамыз деп сондай жұмыстар жасап жатырмыз. Жетісулық Сайлаугүл Қилыбаева ардагерлерді ардақтайық жобасының жеңімпазы атанды. Бұл Нұр Отан партиясы жанындағы Жас Отан жастар қанаты ұйымдастырған жарыс. Онлайн акцияға талдықорғандық кейуана өзіндік үлесін қосып бейнеролик түсірген. Онда тәуелсіздік жылдарындағы ел жетістіктері мен елбасының мемлекет үшін атқарған ерен еңбегі баяндалған. Нәтижесінде зейнеткер 100 мың теңге ұтып алды. Бүгін облыстық партия мүшелері ардагерді құттықтап, сыйлық табыстады. Сайлаугүл Сәлімжанқызы Талдықорған қаласының құрметті азаматы, білім саласына еңбек сіңірген. Ескелді ауданына қарасты Қоңыр ауылында 43 жыл ұстаз болыпты. Айта кетерлігі, онлайн шара 1 қазан қарттар күніне орай басталып, бір ай бойы жүргізілген. Республика бойынша әлеуметтік желілерге 1700 қарттың бейне сюжеті жүктеліпті. Жоба қорытындысы бойынша ең танымал 30-ы іріктелініп алынып, 100 мың теңге ақшалай сертификат берілді. Ал Алматы облысынан аталған акцияға 200-ге тарта ардагер атсалысып, тек біреуі үздік деп танылған. Осындай қарттарға бөліп жатқан сіздердің ілтипаттарыңа көп ризамын. Осы ол мына тәуелсіздіктің әкелген жемісі деп ойлаймын. Тәуелсіздік құтты болсын. Тәуелсіздікке келе
Елбасымыздың арқасында еліміз талай жаналыққа жетістікке жетіп жатыр. Бүгін бұрынғы Қазақстан мен қазір Қазақстанды салыстыра алмайсыздар. Халықтың көп аса назарына ие болған бейнеролик іріктеліп, соның нәтижесінде облыстан 3 бейнеролик жаңа республикаға жолданды. Ардақтайық деген партиялық жобамыз біздің. Осы Нұр Отан партиясының ардагерлерді ардақтайық жобасы. Бұның аясында біз бұл тек қана бұл емес, үлкен жастар кісілердің үйлеріне барып, белсенді жастарымыз сенбіліктер жүргізіп, оларға азық-түлік себеттерін таратып, дәрі-дәрмекпен көмектесіп, жан жақты олармен кездесулер, жиындар өткізіп, жан жақ шаралар өтеді. Сол жобаның аясында бір кішкентай ғана шара ғой бұл деп отырған. Қарағанды облысы Абай шахтасында газ метан жарылып, салдарынан 6 кенші мерт болды. Тағы екеуі жансақтау бөліміне түскен. Бүгін олар палатаға ауыстырылды. Жұмыс барысында қайтыс болған 2 кеншінің артындағы кәмелет жасқа толмаған 2 баласы қалды. Тағы бір кеншінің 16 жастан асқан 2 баласы бар екен. Опат болған 1990 жыл туған Абдулин Наил есімді кенші жақында ғана үйленіп, еңбек демалысынан кейін жұмысқа шыққан. Енді олардың артында қалған отбасы мен жақындарына ArcelorMittal акционерлік қоғам өкілдері өтемақысын төлеп бермек. Компания олардың кредиттерін жауып, ақылы түрде оқитын балаларының ақшасын төлеп беруді өз мойнына алып отыр. Ал болған қайғылы оқиға бойынша комиссия құрылып, тергеу алды шаралар жүргізіліп жатыр. Абай поселкесінде Қарағанды облысында болған оқиғасы бойынша Қарағанды облысының полиция департаментінің тергеу басқармасы мен сотқа дейінгі тергеп тексеру Қазақстан Республикасының 277 бабы бойынша басталды. Қылмыстық іс бойынша әлі де оқиға болған жерді қарау жұмыстар жүргізіліп жатыр. Тергеу барысында сот сараптамалар тағайындалды. Осы тергеу барысы ішкі істер министрліктің бақылауында тұр. Қазақстандағы Ресей нөмірлі көліктер бір жылдың ішінде 10 мың артқан. Енді жүргізушілер көліктерін 10 күн ішінде өз аттарын аударып ресми тіркеу керек. Әйтпесе оларға жүруге тыйым салынады. Себебі олардың арасында сот санкциясы салынған көліктер бар. Ішкі істер министрінің мәліметінше, Ресей шекарасынан келген 600 көлік ұрланған, 80 мыңға жуығы Ресейдің өзінде тіркеуде тұрмаған автомобиль. Демек, көлік екі елде де тіркеуде жоқ. Ел ішінде олар тіркелмеген, салық төлемеген, техникалық тексерістен өтпеген. Жалпы елімізде 4 миллион 300 мыңдай көлік ресми тіркелген, бірақ солардың 80%-ның міністе жүргеніне 10 жылдан асып кетіпті. Жаңалау әрі арзан, көлік мінеміз деген ағайынның қуанышы көпке созылмайын деп тұр. Біздің азаматтар осы автокөліктер сатып алған. Сатып алғаннан кейін біздің Қазақстан мемлекетінің заңы бойынша заңды түрде осы автокөліктерді өз атына тіркеу керек. Бірақ та көбінесе осы автокөліктер тіркелмеген, бірақ та Ресейде тіркеуден шыққан. Сондықтан бізде бірде камерада, бірде мына есепте осы автокөліктер жоқ. Қазір бүгінгі таңда 1000-нан жуық осындай жол апаты болған. 250 адам қайтыс болды, 1500 адам жарақат алды осы апат Ресейдің көліктерінің қатысымен. Тоғыз жылдан кейін әлемнің 6 қаласы су астында қалуы мүмкін. Ал Ауғанстанда денсаулық сақтау саласы біртіндеп жандануда. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Апат айтып келмейді, бірақ табиғаттағы өзгерістерді ескеру қажет. Climate Central ұйымы өкілдері мәліметінше 2030 жылы жаһандағы 6 қала су астында қалуы мүмкін. Нидерланд астанасы Амстердам, Ирактағы Басра, Ақштағы Жаңа Орлеан, Италиядағы Венеция, Вьетнамдағы Хошимин және Үндістандағы Калькуттаға қауіп төніп тұр. Сарапшылар бәріне климаттың өзгеруі себеп дейді. Сондықтан әлем жұртшылығын шұғыл әрекет етуге шақырып отыр. Ауғанстанда денсаулық сақтау саласы біртіндеп жанданып келеді. Бүгіннен бастап 5 жасқа дейінгі балаларды полиомиелитке қарсы вакциналау жүргізіледі. 4 күннің ішінде 10 миллионға жуық бүлдіршін егілуі тиіс. Ақпарат көздерінің хабарлауынша шара елдің барлық мешіттерінде ұйымдастырылады. Айта кетейік, ауған жерінде полиомиелит дертіне қарсы екпе егу шарасы 3 жылдай тоқтап қалған болатын. Бұған аймақтағы саяси тұрақсыздық пен атыс шабыстар себеп. Салдарынан 3 миллион 300 бүлдіршін вакцинасыз қалған. Бұл эпидемияның кең етек жаюына әкеп соқты.
Ал Италияда 800 босқын құтқарылды. Олар Сицилия портына аялдады. Бұл су көлігі бірнеше күн бойы жерорта теңізінде жүріп қалған болатын. Осы уақыт аралығында апатқа ұшыраған қайықтардағы мигранттарды аман алып қалды. Енді мамандар кәмелет жасқа толмаған 160 баланы уақытша орталықтарға орналастырмақ. Ал ересек мигранттар карантиндік талаптарға байланысты бірнеше кемеге бөлінеді. Ресейде локдаун аяқталды. Мәскеу мен Мәскеу облысында карантин талаптары жеңілдеді. Мейрамхана, дәмхана және сауда орталықтары қайта ашылды. Бірақ бірқатар шектеулер әлі де өз күшінде сақталмақ. Өйткені мемлекеттегі эпиджағдай әлі тұрақталған жоқ. Сондықтан билік жауапты мамандарға вакцина шарасын күшейтуді талап етті. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында 4 баладан COVID-19 анықталды. Эпидахуал тұрақта. Соңғы 2 аптаны салыстырған кезде квидің өңір бойынша өсу қарқаны 2% деңгейде тұр. Алакөл, Көксу, Сарқан, Панфилов, Ұйғыр аудандарымен Талдықорған қаласында індет тез тарап жатыр. Жалпы облыста соңғы тәулікте 34 адам вирус жұқтырды. Оның 12-сі 14 жасқа дейінгі балалар арасында анықталды. Сондай-ақ 2 оқушының COVID жұқтырғаны расталды. Айта кетейік, 823 мыңнан астам адам екпенің бірінші бөлігін алса, 478 мыңға жуығы екінші рет вакцина алып үлгерген. Негізінен жыл басынан Алматы облысына вакцинаның бір компонентінен 81 223 доза келіп түскен. Талдықорғанда алғаш рет Жетісу Креатив Дейз шығармашылық фестивалі басталды. Үш күндік шараның алғашқы күнінде республикалық бақ өкілдері жетісулық медиа мамандармен кездесті. Телеарна журналистері мен газет сайт тілшілері жылдам әрі өзекті өтімді ақпарат таратудың тетіктері, блогерлікпен қатар қаралымы көп контент құру жолдарын түсіндірді. Белгілі журналист Ерік Рахым сайтта салмақты аудитория жинау, оқырман үдесінен шығатын материал әзірлеу талаптарымен бөлісті. Ал алаңның тағы бір мәртебелі қонағы Хабар 24 арнасының тілшісі Гүлнар Жантасова телеарнадағы тікелей эфирмен жұмыс, креативті сюжеттер әзірлеудегі азды көпті тәжірибесін айтты. Қазіргі таңда заманауи енді техника дамып жатыр, медиа саласы да дамып жатыр, күнделікті әртүрлі инструменттер пайда болып жатыр. Соның барлығын талқылап блогерлар, журналистер, жалпы алған кезде мемлекеттік қызметшілердің көзқарасымен барлығын өзара миксовать етіп, бір нәтижеге, бір шешімге келу үшін қазіргі таңда Талдықорған қаласында Жетісу Креатив Дейз, яғни Жетісу өңіріндегі креативті күндер жүзеге асып жатыр. Текеліде бокстан жасөспірімдер арасында қалалық ашық турнир өтті. Биылғы жарыс еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл мерейтойын арналып отыр. Оған 130-дан аса былғары қолғап шебері қатысты. Текел қаласының ашық турнирі 10-11 және 12-13 жас ерекшелігі бойынша ұйымдастырылды. Оған Сарқан, Ескелді, Алакөл, Көксу аудандарымен қатар Талдықорған мен Қапшағайдан былғары қолғап шеберлер келген. Олар 21 түрлі салмақ дәрежесі бойынша мықтыларын анықтады. Біздің текелде өтіп атқан текел қаласының ашық біріншілігі біздің боксшылар үшін өте маңызды. Осы да біздің біліктіліктерін арттырып, білмейтіндерін біліп, үйреніп, шынданып, өздерін мықтылықтарын дәлелдеп шығады. Кезінде осы жарысымызда әлем чемпионатында топ жарған, Азия чемпионы болған Досан Файбек, Ибрайым Фаблай секілді мықтыларымыз шынданып шыққан. Бұл жарыс жас боксшылар үшін аса маңызды, өйткені қай жеңгені өз аудандарының құрамасына алынып, облыстық республикалық турнирлерге қатысу мүмкіндігіне ие болады. Осыдан да болар, былғары қолғап шеберлері шаршы алаңда аянып қалмады. Үздік өнер мен мамандар көзіне түсіп, чемпионат атануға тырысты. Жарысында 3-ші орын алған болатын. Ал осы жылы мен 1-ші орын алдым. Чемпион болдым. Осы спорт школының арқасында мен дамыдым. Бұл жарыста Текелі мен Талдықорған қалалары, Сарқан мен Ескелді аудандарының боксшылары жүлдегерлер тізімінен табылды. Олар арнайы медаль, мақтау қағаздары және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Жарқын Ұрлаулы, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермендер, бүгінге тілшілеріміз дайындаған ақпараттар реті осы. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.